Шымкент қаласы кардиологиялық орталықта алғаш рет жүкті әйелге жүрек эхинококына байланысты ашық түрде ота жасалды. 1998 жылғы жас ананың сырқатқа шалдыққаны жүктілігіне байланысты тексеру барысында анықталған. Нәтижесінде науқасқа жасанды қан айналым көмегімен жүректегі эхинокок кистасына ота жасалды. 2,5 сағатқа созылған отаға білікті 10 маман жұмылдырылған. Бүгінде ана мен баланың өміріне еш қауіп жоқ. Айта кететін тағы бір жай, Түркістан облысы эхинокок ауруы бойынша эндемиялық аймаққа жатады. Осыған дейін бұл сырқатқа шалдыққан науқастар ұлттық ғылыми орталықтарға барып емделетін. Енді алысқа ұзамай-ақ дертке шалдыққан науқастар Шымкент қаласының кардиологиялық орталығында емделе алады. Ашық түрде жасалатын операциялардың бәрінің өзінің ерекшелігі бар. Жалпы осы науқасқа да осы сол ерекшеліктермен жасалды. Оның ерекшелігі сол жасалып жатқан операция кезінде жүрекпенен өкпе тоқтап, оның орнына басқа құрал жабдықтар қызметін атқарады. Сол жүрекпен өкпе тоқтап тұрған кезде сол құрал жабдықтардың қызметін қадағалап, сол құрал жабдықтармен бірге жұмыс істейтін дәрігерлер осы перфузиологтар. Біздің жанымызда Аширов Жәнібек Зайдинович деген дәрігер Астанада жұмыс істеп келген. Осы біздің орталыққа арнайы шақыртылып, осы операционный блоктың бөлім меңгерушісі болып, осында тағайындалып, осында істеп жатқан кісі. Үлкен-үлкен бағдарламаны бірге жасап жатырмыз қазіргі кездерде. Енді атап өтсек, қалай болады? Жүрекпен оқуға тоқтаған кезде, оның орнын жаңа құрал жабдықтар басқа қызметін атқарып отқанда, жүректің жалпы организмнің қан қысымын, ағзада болып жатқан өзгерістердің бәрін қадағалап, бір қалыпты ұстауға мүмкіншілік жасайды. Сол кезеңде жүрек тоқтап тұрған жерде жаңағы паразитарлық кистаны алып тасталынып, кейін қайтадан жүрек пен өкпе өз қызметін қайтадан атқарады. Бәрі жақсы сәтті өткен кезеңінде жаңағы аппараттарды ажыратып, толық мөлшерде жүрекке өзінің қызметін жаңағы қайтадан қосамыз. Жалпы біз жасаған операция ол өте сәтті өтті деп ойлаймын. Неге десеңіздер, біз жаңағы жоспарлаған түрде кистаны алып тастады, жүрек қайтадан өзінің қызметіне қосылды. Ең негізгісі біз ойлап тұрғанымыз мына жүктілігін ары қарай сақтап қалып, келешек жаңағы баланы аман сау сақтап қалып, жүктілігі ары қарай жалғастырып, аман есен босануы деген ойымыз бар.